мұрным қатты ауырып, түнімен жөтеліп, дәрігерге көрсетті. Бронхопневмония деген диагноз қойды. Дәрігердің айтқан кеңесі бойынша, ал берген дәрілерін, іштік, уколын, сиропын, барлық кеңесі бойынша дәрілерін қолдандық, бірақ одан ешқандай нәтиже шықпады. Қызым түнімен, күнімен жөтеліп, ұйқыдан қалдық. Өзі де ұйықтамайды, басқаларымызды бәріміз ұйықтамаймыз. Сол қызымды көтеріп, таң атқанша көтеріп жүрген кездеріміз болды. Бір ай бойы жөтел тоқтамай қойды. Сөйтіп бір күні ағам ипар корпорациясының өнімі лаванды майын алып келіп маған ұсынды. Лаванды майын қолдана бастадық. Және бұны мен өзінің нұсқауында 1-2 капсуладан күніне 1-2 рет қолдану керек деп жазған үлкен адамдарға. Ал енді